Сәлеметсіздер мен құрметті ұстаздар! Біз Ақтау қаласы нөмірі 30-шы жалпы білім беретін мектептің ағылшын тілі пәні мұғалімдері Базарбаева Сәнімай Ахмедовна. Машайкова Нәржан Тайлықлайымна. Қошқарбай Жанат Құрманбай қызы. Педагогикалық идеялар панорамасы сайысына ұсынғалы отырған тақырыбымыз Положена для инвайрмент, яғни оқушылардың экологиялық сауаттылық пен ағылшын тілі пәнін бірге жүргізуді қызықты әрі тиімді тәсілдерін ұсынамыз. Жобаның мақсаты – оқушылардың экологиялық мәселелерді зерттеу арқылы спикинг, райтинг дағдыларын дамыту және ағылшын тілін терең меңгеру. Білетін нәтиже – экологиялық сауаттылық пен ағылшын тілі сабақтарының бірігуі, оқушылардың тілдік қабілетін, сонымен бірге олардың табиғатқа деген сүйіспеншілігін, қоршаған ортаны қорғауға деген жауапкершілігін арттырады. Бұл екі бағытты қатар алып жүру оқушылардың таным көкжиегін кеңейтеді. Hello students. Hello teachers. How are you today? Very good. I'm also great news about the importance of protecting the environment and to promote sustainable living, our planet. So guys, I have a question for you. The first question, who can tell me what is environment? The environment is everything around us that helps life exist. It includes air, water, land, plants, animals, and even small things like insects and bacteria. The environment also includes the things people build, like houses and roads. All these parts work together to keep the planet healthy and support life. Okay, great, Yelnur, thank you for your answer. And the next question is, what is pollution? This can make the environment dirty and unsafe for people, animals and plants. Тақырыпты ашу мақсатында оқушыларға ең алдымен видеоролик көрсетілді. It's critical to rethink how we produce clothing. Traditional manufacturing is already harmful to the environment. The value of the second-hand market is projected to double in the next 5 years to $77 billion. The CEO tells CBS Money Watch over the Сергіту сәтіне өтемай ойынын алдық. Онда ойыншылар бір затты жануарды немесе белгілі бір ұғымды сипаттап, басқа ойыншылар оның не екенін табуға тырысады. Оқушылар трэш сортинг тапсырмасын акты қолдану арқылы орындайды, әртүрлі қоқысты тиісті контейнерлерге салу арқылы саябақ сияқты орын тазалайды. Тапсырма экологиялық жауапкершілік пен қайта өңдеу туралы білім беруге бағытталған. Осы тапсырманы қолдана отырып, оқушыларға қоқысты дұрыс сұрыптау тәсілдерін қызықты әрі интерактивті түрде үйретуге болады. Using bright colors, make your poster. You can add fun stickers, borders, or shapes to make it creative. Your poster will help others learn how to protect the environment by reducing, reusing, and recycling. Арс принциптеріне арналған постер экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған. Редюс қысқарту, реюс қайта қолдану, ресайкл өңдеу ұғымдарын көрнекі түрде көрсетеді. Арналған авторлық күнделігіміз Eco Diary. Оқушылар экологиялық мәселелер туралы ағылшын тілінде күнделік жүргізеді. Олар сұрақтарға жауап бере отырып, күн сайын қоршаған ортаны қорғауға қатысты қандай әрекеттер жасағанын жаза алады. This is our awesome.
diary, eco diary. You see it, yes? Students keep this diary in English about the environment issues by answering the questions. Сабақ қорытындысында оқушылар кері байланыс жасап, өз ойларымен бөлісті. Көптеген оқушылар бүгінгі тақырыптың өздері үшін пайдалы болғанын және экология мәселелеріне байланысты жаңа мәліметтер алғандарын, ағылшын тіліндегі жаңа сөздер мен сөз тіркестерін меңгергендерін атап өтті. Кері байланысқа padlet.com платформасын қолдандық. Оқушылар өздеріне маңызды болған сәттерді айқындап, алдағы сабақтарда қандай аспектілерді жақсарту керектігін түсінді.